Елде байлар мен кедейлердің арасы алшақтап барат. Ұлттық статистика бюросы табысы жоғары аймақта тұратындар мен айлығы шайлығына жетпейтін өңір тұрғындарын тізіп берді. Атырау облысы көші бастап тұр. Мұнда жалпы өңірлік өнім көрсеткіші жан басына шаққанда 9,5 миллион теңге шамасында. Алматы 4,14, ал Астанада 3,5 миллион теңге. Ұлытау облысындағы көрсеткіш те елордаға таяу. Ал оңтүстік аймақта жағдай тым нашар. Жалпы өңірлік өнім көрсеткіші бойынша Түркістан облысы көш соңында тұр. Ондағы тұрғындардың табысы Атырау облысындағы табыспен салыстырғанда 13,5 есе аз. Ұлттық банк таратқан ақпарат бойынша қазақстандықтардың 90%-ның жан басына шаққандағы табысы 151 мың теңгеден аспайды. Ал оған дейін 355 мыңнан астам бала кедейлік шегінде өмір сүріп жатқаны хабарланған.